Кеше жаңбыр жауып, мына шуалшандардың барлығы қашып келді. Қазір енді соларды аулап жатырмыз. Олар жалпы жерге кіріп кете алмайды екен, өзі көрініп тұрады екен, көрдіңіз ба? Мына жерде шуалшан 100% бар. Қазір көрейік. Топталып қалады екен, өзі білініп тұрады. Мінекей. Ана. Күшті ма? Шелекке сала бер. Мысық жеп қойды ма? Иә, шуалшанды мысық жеп. Мына жерде 200% бар. Мына көрсеңіздер болады. Өзі көрдіңіз ба? Бұл ағарып қалды. Аш. Охо, әне. Бәрі бір жерге топталып қой. Шелегіңді жақындап қой өзі. Ақырын абайлы, асықпа. Мына шуалшаның бәрі осы жерде. Шуалшаның барлығын жинап. Мына жерде бар. Иә, ол жаққа тастайды шуалшандар. Калифорниялық шуалшандар Шұбарсуда рахаттанып жүр. Бір шелек толды ғой. Мына жерде бар, 100% бар. Асыл, аш, мына жақты көрейік. Ехе, әне. Күшті болып жатыр ма? Айбай, сенікі аз еді ғой. Сенікі аз еді ғой шуалшандар. Білмеймін, мына жақта бар, иә, көрдің бе? Мағжан тауып алды. Уже білініп тұрады да шуалшандар, әне. Вот это да. Қашып баратқан Қашып түрін қара. барады. Қашады екен. Міне, мына Мына жерде де бар екен. Мағжан уже біліп отыр қаяқта не бар екен. Міне, мына жақта да бар. Бар екен, ә? Машина бар дедің ба, әке? Жоқ, шуалшан бар дедік. Машина бар дедің ғой жаңағына. Машина, шуалшан. Кішкентайларын. Бір сыпыра жинап аламыз, кейін ертең тағы. Әке. Бір шетке жиналса. Баршаға сәттілік. Иә, ол жақта табамыз ғой қазір.